Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге Супер Қазақ. Мен қазір сендерге WhatsAppтың құпияларын көрсететін боламын. Міне, сендер бірінші осылай WhatsAppқа кіресіңдер. Міне, осылай WhatsAppқа кіресіңдер. Мен өзім группа бар, біздің класстастар. Міне, сендер «Қалайсыңдар» деп жазатын болсақ, міне, былай жұлдызшаны қоясыңдар да, мен, мысалы, қазір әріптерді қап қара қылып жазатын боламын. «Қалайсыңдар» дейміз да, қайтадан жұлдызшаны қоямыз. Сол кезде, міне, қап қара болады. И астына өстеміз да, тағы да жазамыз. Міне, осылай нижний пробелді қоямыз. «Не істеп жатсыңдар» деп жазамыз, мысалы. Мысалы, «не» деп жазамыз. Сөйтеміз да, мынаны қоямыз, қисайтып жазамыз ол кезде. Енді сөйтіп мынаны қоямыз да, «сол» деп жазсақ, мысалы, солай бетін сызып жазамыз. Үйреніп алыңдар. Міне, сау болыңдар, достар! Лайк басыңдар, каналға тіркеліңдер. Сау болыңдар, достар!